Бул дүйнөдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жаннаттын бир бакчасы деп атаган бир орун сол пайгамбарыбыздын бөлмөсү менен минберинин арасы. Оган Алла насип эткен адам барат. Насип этпеген адамга Алла Тагала тагы бир сондай жаннаттын бир бакчасы деген бакчасы деген шарапатка ээ болгон орунду мүмкүндүктү берди. Ол кай жер? Ол осы мәжлис. Ол осы мәжлис. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла ұлықталатын, Алла зікір етілетін, Алла Тағаланың діні айтылатын, пайғамбарымыз айтылатын, ахирет айтылатын орындарды Риядул Жанна, жәннаттың бір бақшалары деді. Жәннаттың бір бақшасы. Енді жәннатқа кірген адамның жүрегі тынышталады. Сол үшін де Алланы зікір еткен адам жүрек тыныштығын табады. Алла Тағала зікір етілген мәжілістер жәннаттың бір бақшасы, ол жерге Алла Тағала өзінің тыныштығын түсіріп, хадисте айтылғандай, және сіз сол арқылы рухани рахатқа, жан тыныштығына қол жеткізесіз. Қазіргі уақыт сондай уақыт, адамдардың жүректеріне тыныштық кеткен. Алаңдаушылық бар, қорқу бар, жүректерінде әйтеуір стресс бар. Қазір өзі психологтар айтпақшы, стресстің заманы. Адамдар стресске түсіп, психологтардың табалдырын тоздырып жатыр. Тіпті қазір сол үйінен тыныштық кеткендіктен, енді үйдегі тыныштыққа, үйдегі атмосфераға, аураға әсер ететін нәрсе, ол адамның өзінің ішкі жағдайы. Адамның ішкі жағдайы. Адамның жүрегінен тыныштық кеткен кезде, оның өмірінен тыныштық кетеді. Өмірінен тыныштық кеткен кезде, ол оның отбасына әсер етпей қоймайды. Сонымен не істейді қазір? Тіпті күйеуі мен әйелі қол ұстасып барып, проблемасының барлығын кімге айтады? Психологқа айтады. Бізде анау, біз бір-бірімізбен сөйлеспейміз, бір-бірімізбен араласпаймыз, біз бөтен сияқтымыз, үйімізде анау жоқ, сөзіміз жараспайды, тағы да басқа да маған көңіл бөлмейді. Сөйтіп, өміріндегі проблемасының шешімін бір пендеден іздеп жүр. Ал адамның өміріне тыныштық беретін, жүрегіне тыныштық беретін, үйіне береке кіргізетін, сол жақсылықтың барлығы кімнің иелігінде, кімнің қолында оның барлығы? Алла Тағаланың қолында. Сол үшін де кім не деді? Яқуб алейхиссалам: "Иннама ашку баффи ва хузни иля Аллах". Мен өзімнің бағанағы қайғымды, мұңымды, қиналғандығымды, оның барлығын тек қана Аллаға айтамын деді. Егер сіз пендеге проблемаңызды айтып шағымдансаңыз, бір Алланың тағдырына шағымданғандай боласыз. Ол сізге не істей алады? Сол үшін де ғұламаларымыз мысалы әлгі ауру адамды зиярат етіп барудың әдептері жайында айтқан кезде не дейді? Барған адамның әдебі бар, дұға қылады, басқа қылады, артық отырмайды. Ұзағынан ауырып жатқан адамның мысалы мазасы болмайды. Егер ұзақ отырған қалап тұрса, онда отыруға болады. Ал бірақ негізі қатты ауыртпашылық салмастан дұғасын айтып, жақсы сөзін айтып, сөйтіп кету дейді. Ал ауырып жатқан адамның міндеті дейді, ауырып жатқан адамның. Қалай жағдайың десе, кейде адамдар бүкіл проблемасын айтады, ауырып жатқан. Үйттім, бүйттім, ана жерім ауырады, сырқырайды, төмен ұйықтай алмай шығамын, анау деп осындай проблемасын айтып кетеді. Ол не істейді? Алла шипасын берсін, жеңілдік берсін деген сөзден басқа сізге не айта алады? Сізге шипа бере ала ма? Ол сіздің ауырып жатқаныңызды онсыз да біліп тұр. Сол үшін де ғұламаларымыз айтады, егер шағымданғың келсе, онда проблемалардың иесі болған Алла Тағалаға шағымдан деп. Аллаға шағымдан деді. Айюб алейхиссалам қанша жыл сабыр етті, соңында не деді? О Алла Тағала,
Anni massaniya durr ve ente arhamur rahimin. Valla tağla mağan sonday bir ауртпашлык сезип жатырмын. Маған сондай бір зиян келді. Ал сен мейірімділердің мейірімдісің деп. Мейірімдісің деп. Сол үшін де егер шағымдану керек болса дейді, ғұламаларымыз айтады, онда Аллаға шағымдан деп. Аллаға шағымдансаң проблема жоқ. Адамға шағымдансаң, сен енді саған ауруды берген кім? Оның шипасы кімнің қолында? Ал сол адамнан, сол адам сен үшін Алла Тағаладан мейірімдірек пе? Алла Тағала бізге анамыздан да мейірімді емес пе? Ата-анамыздан да мейірімді. Не үшін біз бізге мейірімді болған Алла Тағаланың бізге беріп жатқан нәрсесін өзіміз сияқты бір жаратылысқа айтып шағымдаймыз? Одан кейін ол сізге туысқан адам болмаса, мысалы дос басқа деген сияқты енді сезінуі мүмкін, бірақ ол бәрібір сіз сияқты сіздің проблемаңызды ауырып жатқаныңызды сезіне алмайды. Сол үшін де мысалы жаназаға барамыз, бәріміздің басымыздан жүріп жатқан нәрсе. Бар көңіл айтамыз, қайғырған тұр бағанағы жасаймыз да, көңілімізді айтамыз да, шыққаннан кейін әзілімізді айтып ары қарай кете береміз. Неге? Өйткені ол қайғы біздің басымызға түсіп тұрған жоқ. Ауырып жатқан адамға да қатысты тура сондай. Сіз анасы болсаңыз, әкесі болсаңыз, сіз балаңыздың ауырғанын сезінесіз, қиналасыз. Ал бірақ бөтен адам ол нәрсені сезінбейді. Сезінген күнде де ол тек қана сізге Алла Тағала шипасын берсін деп айтады, болды, одан басқа еш нәрсе айта алмайды. Сол үшін де біз проблемамызды өзіміздің Алла Тағалаға айтып, шешімді өмірімізге берекені, жақсылықты, Алла Тағаланың кешірімін осындай жиындардан, осындай басқосулардан іздеуіміз керек. Осындай басқосулардан іздеуіміз керек. Міне, қазір бізді періштелер, пайғамбарымыздың сөзі бұл. Періштелер қоршап отыр. Біз оны көріп тұрған жоқпыз. Біз көріп тұрған жоқпыз. Бірақ Алла Тағаланың періштелері қазір қоршап тұр. Алла Тағаланың екі періштесі сіздің оң иығыңыз бен сол иығыңызда, сіздің амал дәптеріңізге әрбір жақсы және жаман амалыңызды жазып жатыр. Бірақ олардың барлығы біз үшін қазір не болып есептеледі? Ғайып болып есептеледі. Құран тілімен айтқанда ол ғайып, яғни жасырын нәрсе.